Биыл Жетісу облысына қар өткен жылғыдан мол түсті. Таулы аймақтағы ақұлпаның биіктігі қазір 70 сантиметрден асады. Қардың қалыңдығына байланысты көшкін жүру қаупі туындап отыр. Осы себепті облыстық төтенше жағдай департаменті қазавиақұтқару мекемесімен бірлесіп оқу-жаттығу жиынын өткізді. Құтқарушылар апат бола қалған жағдайда атқаратын жұмысы мен міндеттерін пысықтады. Таулы аймақта қар көшкіні болып, тынығушылардың бірі табылмай жатыр. Оқу-жаттығу осындай оқиғаға негізделді. Шақырту түскен соң апат орнына тікұшақ пен арнайы мамандар жеткізілді. Қар астында қалған адамды іздестіру кезінде әрбір минут маңызды. Сондықтан құтқарушылар ең әуелі әуеден барлау жұмыстарын жүргізді. Аймақты да тізбектеліп шолып шықты. Қызметтік иттер із кесіп, жоғалған адамның жатқан жерін анықтауға көмектеседі. Жаппай іздестіру үш бағытта жүргізілді. Сан мәрте тиімділігін көрсеткен жұмыс аз уақытта өз нәтижесін берді. Табылған зардап шегушіге Мейірбике алғашқы медициналық көмек көрсетті. Қар астында қалған зардап шегушінің біріншіден тыныс алу жолдарын тексеріп, және ес түсін білемес, оны да тексеріп, одан кейін қай жеріне зақым келді, соны анықтап, таңып, одан кейін таудан түсіріп, бірден жеңіл ұшақ шақырып, жедел жәрдем орталығына жібереміз. Жетісу Алатауының сілемдер Панфилов, Кербұлақ, Ескелді аудандары мен Текелі қаласының аумағын алып жатыр. Биыл онда 70 сантиметрден асатын қар түскен. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 10 сантиметрге қалың. Оқу-жаттығуының мақсаты қазавиақұтқару мекемесімен бірлесе жұмыс атқару және құтқару бөлімшелерінің дайындықтарын пысықтау және қазіргі кезде қар көшкіні қаупі кезеңі болғандықтан арнайы жұмыстарға дайын болу керек. Жетісу құтқарушылар бұндай жағдаймен нақты іс жүзінде бетпе-бет келіп көрмеген. Есесіне олар осы қыстың өзінде көлігімен қар құрсауында қалған 50-ден аса жолаушыны құтқарып, отбасымен қауышуына септігін тигізді. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, хабар 24, Жетісу облысынан.